Ассалаумағалейкум, менің супер досым. Бүгін бізде номер 3-ші өмір заңдылығы. Бұл жауапкершілік туралы заңдылық. Көп адамдар жауапкершілікті кінәлі сезіммен, немесе артық қамқорлықпен түсіне бастайды. Жоқ, олай емес. Жауапкершілік заңдылығын дұрыс қолдануымыз, біріншіден бұл парыз десек болады. Неге? Өйткені бұл заңдылықтарды білмеу, оны қолдану жауапкершілігінен алып тастамайды бізді. Ерте ме кеш пе, өмірдің өзі бұл заңдылыққа бізді итермелеп үйретеді. Сол себепті өмірдің заңдарын бүгіннен бастап танып біле жүрейік. Енді жауапкершілік заңдылығы дегеніміз не ол? Жауапкершілік заңдылығы бұл сіздің өміріңізде болып жатқан барлық ситуациялар, барлық кездескен адамдар, айтып жатқан сөздер, немесе жасалып жатқан іс-әрекеттер, оның барлығына сыни көзбен емес, кінәлі сезіну мен емес, жай ғана қалай бар солай қабылдай алу. Бұл бірінші. Екіншіден, өзіңнің ойыңа, өзіңнің сөзіңе, өзіңнің амалыңа өзіңнен басқа ешкім жауапты емес. Және ең маңыздысы, сенің өмірің тек қана сенің жауапкершілігіңде. Осы түсіну. Егер бұны біз түсінбесек, бұл заңдылықты қабылдамасақ, Алла Тағала бізге әрдайым сондай сынақтар жіберіп отырады. Қаласаң да, қаламасаң да, кейбір жағдайда өзінің жауапкершілігіңді алуыңа тура келеді. Сондықтан бүгіннен бастап осы заңдылықты тереңірек танып, біліп, жәймен өз өмірімізді қолдан алсақ, Құдай қаласа біздің өміріміз бірнеше есеге жеңілдейді. Бірнеше есеге. Өйткені сіз өз өміріңіздің қожайыны боласыз. Мен осы жаңа модельге шақырам. Жаңа өмір сүру моделі. Мен өз өмірімнің қожайынымын. Сонда ғана бұл жауапкершілік заңдылығын 100% қолдана аласыз. Келесі кездескенше, сау бол досым.